Жаңа жыл келді, жапырақ жүрек жырласын. Ағылпа жапты даламен әсем қырбасын. Елменен жерге жақсылық бірге әкесін. Жаңадан бізге бұйылғы келген жылбасы дегендей, қайырлы таң қадірменді жүректері жақсылыққа үнкәр, жаны жаңалыққа құмар ағайын. Міне, жаңа жыл, жаңа үміт, жаңа бастама. Әрбір адам жаңа жылдың ізгі жақсылықпен қуанышты сәтте күтетіні даусыз. Олай болса, қой жылында еліміздің мерейі үстем болып, баршамыздың өміріміз жақсылыққа толы болсын деген тілекпенен біз бүгінгі таңғы ақпараттық сазды бағдарламамыз қайырлы таң бағдарламасын бастаймыз. Қой жылы жылқы жылынан кейін кіреді екен. Қазақтар қой жылын жақсы жыл деп санайды. Қой жылы халыққа жайлы болған, молшылыққа кенелген. Мысалы алатын болсақ, 1966-67 жылдары қой жылы Қазақстанда миллиардтан пұттан астам астық алынды. Құнанбай қажы қой жылы туылған. Қазақстан 1991 жылы қой жылы тәуелсіз ел атанды. Ахмет Байтұрсынов та қой жылы 1873 жылы дүниеге келген екен. Олай болса көрермендер, биылғы кіргелі тұрған қой жылы тек жақсылығын ала келсін. Алда кереметтей бейне сөз жат. Жаңа жылда басқалар балалардай асыға күтпейтін шығар сыра. Мына аппақ дүниеге кіршіксіз көңілмен қарайтын сәби жүректер, барлық болмысты сол қалпында қабылдайтын шындық, әсіресе ойында жүрген дүниесін орындап беретін. Аяз ата мен ақшақардан артық қымбатты қонақ жоқ шығар олардың қиялында. Бұған тәтті кәмпиттер мен шамдары жарқ-жұрқ еткен шыршаны қосыңыз. Осындай керемет жаңа жылдық мереке Funky Town ойын-сауық орталығында өтті. Балалардың шадыман-шаттықтары үшін шырша мерекесін ұйымдастырушылар аянып қалмапты. Хош иісі аңқыған шыршаның айналасында хор қыздары, алпамса батырлар, сүп-сүйкімді балапандар, ақшақарлар мен періштелер жүр. Орманның барлық аңқысы да бұл керемет мерекені тамашалауға жиналғандай, бір сәт балалар ғана емес, біз де ертегілер еліне еніп кеткендей болдық. Балалар шыршаны айнала ән шырқап, халықтата би билет. Аяз атаға арнап тақпақтарын айтып суретке түсті. Қол ұстасып қосыла ән шырқап жүрген балғын жүздерден тек қана шаттықтың нұрын көрдік. Ата-аналар да балалар да мәз болып өздерінің қуаныш сезімдерімен бөлісті. Бүгінгі сити центр ойын сауық кешінде осындай керемет елкі болып жатыр. Ұйымдастырушыларға рахмет. Көңіл күйіміз жақсы, бәрі күшті, баламыз қуанышты. Жаңа жыл, жаңа күн, жаңа өмір. Бұл күн болмыстағы бояудың барлығын үміттен, қуаныштан, махаббаттан алып, айналаға нұр болып шашылып, әр шаңыраққа нұр болып шашылып, әр шаңыраққа шуақ болып тарайды. Қай-қайсымыз болсақ та осы мерекеден келесі жаңа жылға дейін жүрегімізге есе қалатындай бір сезімді себелейміз. Ол сезім бізді келесі жылға дейін үмітпен жетелеп отырады. Жаңа жыл әр шаңыраққа құт береке, ырыс алып келсін деп бағдарламамызды одан әрі тез әрі дәмді айдармен жалғастырамыз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Алда жаңа жыл мерекесі келуіне байланысты дастархандарыңызды қандай жемістермен, көкөністермен әсемдеуді білмей жүрсеңіздер, сіздерге бірнеше кеңестер беруге ұсынамын. Көбінесе көп біздер жаңа жылда енді жемістерсіз, көкөністерсіз ешқандай тамағымызды дайындамаймыз. Соған байланысты жемістерден дайындалған кесінді түрлерін сіздерге ұсынамын. Алмадан дайындалуға болады, алмұрттан әдемілеп, алмадан аққу түрінде жасауға болады, және қанатша түрінде жасауға болады. Ал мына мандариндерді әдемілеп жан-жағына шеттеріне қойып, жүзіммен бірге киви және алмұртпен және лимонмен әсемдейміз. Мына жерімізде енді парей пиязынан дайындалған жаңағы жұмыртқадан, картоптан пай жасап дайындадық. Бұл орам жапырағымыз, брокколи орам жапырағы. Және де қиярдан әртүрлі ертегі көрінісін дайындап бердік. Енді мына екі ағашымызға келер болсақ, бұл ағашта мынада жемістерден дайындалған болса, бұл арнайы дайындалған ағаш. Іліп қоямыз. Ал мына ағашымызда әртүрлі дайындалған ірімшік, карбонатымыз бар, шұжық бар, және де әдемілік сән беру үшін черри қызанағын пайдалануға болады. Енді мына немізге келер болсақ, бұнда құс пішінге келтіріп, жаңағы әртүрлі
көкөністермен жемістерді қосу арқылы бір композиция шығаруға тырыстық. Әдемілік үшін шалқаннан дайындалған роза гүлін жасап қойдық. Ал мына жерде көкөністерден дайындалған, яғни қызылша, шалқан, шалғам, сәбіз және пари-пиязынан жаңағы бір гүлшоғыры ретінде байлап қойдық. Ал мына жерге келер болсақ, бұл жерде болгар бұрышы, сәбіз және пари-пиязын қосу арқылы осындай әдемі гүлшоғын жасап шығардық. Ескі жылдың қайғы мұңын, өкпе назын, барлығын артқа тастап, кіріп келе жатқан жаңа жылды көтеріңкі көңіл күймен, таза, тын ойлармен қарсы алу керек екен. Әрбір кірген жаңа жылдың өзінің дайындап отырған қуанышы, бақыты, сыйы болады. Ғалымдар бөтелкедегі судың пайдасынан зияны көп деген қортындыға келіп отыр. Химиялық сараптама барысында мұндай сулардың құрамындағы залалсыздандырушы заттар, фармацевтикалық препараттар және басқа да химикаттар үлесі жоғары екендігі анықталды. Аталған заттардың барлығы адам денсаулығына айтарлықтай залал келтіруі мүмкін. Онымен салыстырғанда құбырдағы су әлдеқайда таза. Адам денсаулығына пайдалы таза су деп жарнамалап жатқан бұл суларға қатысты бұдан бұрын да бірнеше рет айтылған зерттеулерге сүйенсек, мұндай судағы ең қауіпті дүние пластикті жасауда қолданылатын бисфенол А. Бұл зат бөтелкенің жылы жерде біраз уақыт тұрған кезде бөлінеді екен. Ақыштағы зерттеулердің бірінде қатысушылардың 95%-ның зәрінде бисфенол А анықталыпты. Осы жолғы зерттеуді жүргізген австралиялық токсология профессоры Крис Уиннердің айтуынша, жануарларға жасалған тәжірибенің арқасында бисфенол А-ның әртүрлі ауруларға себепші болатыны дәлелденген. Ондай аурулардың қатарында өсу жүйесі, қалқан шабезі, орталық жүйке жүйесі қызметтерінің бұзылуы сияқты қауіптілер де бар. Шамадан тыс семіріп, қан қысымының көтерілсе де бөтелкедегі судың әсері деуге болады. Бірақ бисфенол А-ның адамға зиянына байланысты ғалымдар ойы әртүрлі. Себебі адам мен жануарға бір элемент не әрекеттің әсері әрқалай. Зерттеу жұмыстары әзірше жануарларға жүргізілген. Пластикалық бөтелкедегі құйылған судың басты кемшілігінің бірі бағасында. Ол құбырдағы судан қымбат. Сонымен қоса пластикалық бөтелкелердің өндірілуі қоршаған ортаға орнатылмас залал келтіруде. Су құюға қажет бөтелкелер үшін жылына 1,5 миллион тонна пластик өндіріледі. Көбінесе бөтелкені су сақтау мақсатында қайта-қайта қолданып жатамыз. Ол да қате. Пластикалық бөтелкедегі бактериялар белсенді түрде көбейе беруі мүмкін. Сондықтан әр қолданудың алдында бөтелкені салқын сумен мұқият жуу керек. Я көрермендер, жаңа жоғарда айтып өткендей, бізде өкпе назымызды, өкініш мұңымызды, қиындық сезінген сәттерімізді бір сәт естен шығарып, ескі жылға қалдырып, жаңа жыл табалдырған махаббатпен, мейіріммен аттайық. Бізді алда тек қуаныш пен бақыт күтіп тұр деп сенейік. Жаңа жылда үйлеріңіз нұрға, құшақтарыңыз гүлге толсын деп, біздер пайдалы кеңестер айдарын өздеріңізге ұсынамыз. Біз көбіне жұмыртқаның қабыршағын тез сынғыш келеді деп ойлаймыз. Алайда бұл мүлде олай емес. Егер жұмыртқа қабығының жарты бөліктерін дәл осылай қойып, үстіне еккенде зат орналастырсаңыз, емін еркін көтере алады. Жұмыртқаны қолмен қысып жаруға болады деп ойласаңыз, мүлде қателесесіз, ол мүмкін емес жағдай. Егер сенбесеңіз, тексеріп көруге болады. Сондай-ақ жұмыртқа доп сияқты серпіледі. Әрине барлық емес. Ол үшін жұмыртқаны кәдімгі сірке суына 12 сағат бойына салып қойған жөн. Сірке суы жұмыртқа қабығын ертіп жібереді. Жұмыртқаны микротолқынды пешке сала көрмеңіз. Тұрмыстық техникаңыздың ғұмыры ұзаққа бармайды. Жұмыртқаның сары уызын ақ уызынан қалай ажыратып алуға болады?
оп-оңай. Ол үшін кәдімгі пластмасса құты жетіп жатыр. Тағы да бір қызықты айта кететін жайт, қытайлықтар жұмыртқаны қолмен жасап шығаруда екен. Олар әртүрлі химиялық қоспаны араластырып, жасанды жұмыртқаны ойлап тапты. Олардың кәдімгі жұмыртқадан еш айырмашылығы жоқ, дәмі де бірдей. Қытайлықтардың мұндай әрекетке баруы халқының көптігінен екен. Өйткені тауық фирмасынан келетін жұмыртқалар елді толығымен қамтамасыз ете алмай отыр. Қуанышқа орай, бізде мұндай жасанды жұмыртқалар жоқ. Есіңізде болсын, қуырылған жұмыртқадан гөрі суға піскен жұмыртқалар өте пайдалы болмақ. Ортамыз ойсырамай, Алла Тағала жылдан жылға аман есен жеткізе берсін. Бәріне мұқты денсаулық, берекелі байлық тілеп, жаңа бастаған істерін оңынан шешіліп, соңынан тойлап жүре беріндер демекпін. Жалпақ жұрт сағына сарғая күтетін жаңа жыл отбасылық мерам. Өткен жылды қорытындылап, жаңа тілектер айтысып, ізге лебіздер жолданатын бұл күнді еңбектеген баладан еңкеген қартқа дейін тағатсыздана күтеді. Жаңа жылда отшашу рәсімі жасалатыны белгілі. Бұл қалалық жерде көз тоярлық тамаша көрініс болғанымен, ауылдық елді мекендерде өте қауіпті. Өйткені түзу ұшпаған оттан өрт шығу қаупі мүмкін. Мұндай оқиғаларды көптеп кездестіруге болады. Жаңа жылды, атаулы мерекелерді, той, туған күн кештерін от шашусыз елестету мүлдем мүмкін емес. Жылнамадан жылыстап, қой жылына орын беріп жатқан жылқы жылы ұлтымыз үшін жемісті де жеңісті кезең болды. Дүйім жұрт табан тіреген бұл мерамды асыға күтуде. Ал сіздер білесіздер ме? Жаңа жыл қарсаңында Дубай қаласында аталған от шашулар Гиннестің рекордтар кітабына ең үздік және ауқымды от шашу ретінде енгізілген болатын. Мұның алдындағы рекорд 2012 жылы Кувейтте орын алған болатын. Дубайдағы пиротехникалық шоу 6 минутқа созылды және барлығы 450 фейерверк атылды. Отшашулар 100 шақырым ұзындық бойында 400 жерден бір мезетте іске қосылды. Пальм, Жумирах және The World Island жасанды аралдарының арасын жалғаған отшашулар жұртшылықтың көз жауын алғаны сөзсіз. Ең кереметі көкке атылған фейерверк Біріккен Араб Әмірлігінің туын бейнеледі. Аталған шоуды ұйымдастыруға 200-ден астам маман жұмылдырылған деседі. Бізде мұндай отшашу болмаса да, жаңа жылда аталатын отшашуларға көңіл толады. Жұртшылық әдемі көріністі тамашалап, суретке түсіп мәз мерам болып жатады. Ендеше келер жылда да қуаныш пен шаттық мол болсын. Әр шаңырақта береке мен бірлік салтанат құрып, асығымыз алшысынан түссін дейміз.